Семейде ресейлік «Спутник V» векторлық вакцинасының қорымен дұрыс сақталуы тексерілді. Бүгін Шығыс адалдық алаңы жобалық кеңсесінің қалалық филиалының жетекшісі арнамыздың түсірілім тобымен бірге шаһардағы вакцина сақталатын нөмір бірінші емхананың қоймасында болып, препараттың жеткілікті екендігіне және вакцинаның белгіленген нормаларға сәйкес сақталатындығына көз жеткізді. COVID-19 вирусына қарсы вакцинацияның бірінші кезеңі қызу жүріп жатыр. Денсаулық сақтау саласының мамандары екпе науқанын ойдағыдай жүргізу үшін өндірушінің нұсқауларын орындау маңызды екенін айтады. Вакцинаны тасымалдау және сақтау кезінде ең алдымен температуралық режимді ескеру керек. Өйткені препараттың тиімділігі көп жағдайда оның дұрыс сақталуына байланысты. Біздің нөмірі бірінші поликлиникада Семей қаласы бойынша склад вакцинада коронавирусқа қарсы вакцина сақталады. Біздің қоймада 225 доза коронавирусының вакцинасы бар. Ол вакцинаны біз норма бойынша әкеліп, рефрижератор машиналарымызбен әкеліп, мынандай минус 20 градустағы морозильникте сақтаймыз. Қоймада вакцинадан бөлек инъекцияға арналған шприцтер қоры дайындалған. Оның бір ампуласы 5 дозаға шақталған. Екпе алғысы келетіндер алдымен термометриядан өтеді. Содан кейін сыртқы киімдерін арнайы бөлмеге тастап, бейдж алады. Пациент аталмыш процедурадан өтіп жатқанда вакцина бөлме температурасында қызады. Екпеден кейін вакцина алған адам белгілі бір уақыт дәрігердің бақылауында болуы тиіс. 30 минут ішінде егілген адамның денсаулығына қандай да бір өзгерістер болатын болса, соны тіркеп көмек көрсетуге тырысамыз. Бірақ бүгінгі таңда бірінен бастап біз егу процесін бастадық. Бір адамда бөгде ешқандай реакция немесе кері әсері болған жоқ. Вакцинаны алған адамдардың бәрі өздерінің ризашылығын білдіріп, тіпті тізімде жоқ адамдар, жаңа өздеріңізді көрдіңіздер, коридорда өтіп жатып науқастар сұрақ қойып жатып, біз қашан егілеміз деп. Пандемия басталған кезде дәріханаларда вирустық инфекцияларға қарсы препараттар жетіспегені белгілі. Тіпті қарапайым парацетамол мен аспириннің өзі тапшы болды. Дегенмен жағдай біртіндеп қалпына келді. Бүгінде қажетті дәрілер қол жетімді. Мүмкіндікті пайдалана отырып, Шығыс адалдық алаңы жобалық кеңсесінің қалалық филиалының жетекшісі науқастарға тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі шеңберінде берілетін дәрі-дәрмектердің болуын тексерді. Және біз осы бірінші поликлиниканың дәріханасына бардық өздеріңізбен бірге. Дәріханада бәрі дәрілер жеткілікті, әсіресе пандемияға байланысты дәрілерінде өздеріңізге қарадық. Ол дәрілердің барлығы тегін, дәрігердің нұсқауы бойынша әрбір азаматқа сол дәрілер тегін беріледі. Дәрілердің барлығы қазіргі таңда жеткілікті. Были проблемы, все это знают. На сегодняшний день дәрі-дәрмек мәселесі болды және оны бәрі біледі. Бүгінгі күні бізде коронавирустық инфекция мен пневмония диагнозында емдеуге арналған препараттар жеткілікті. Тек коронавирустық инфекция ғана емес, сонымен қатар басқа да ауруларға қарсы дәрі-дәрмектер бар. Бірінші кезекте вакцинаны инфекция қаупы жоғары медициналық қызметкерлер алып жатқаны белгілі. Одан кейін басқа қызмет салаларының өкілдері екпе ала бастайды. Оның ішінде мұғалімдер де бар. Осылайша халықтың барлық санаттары вакцинациямен қамтылмақ. Бердібек Қарымбай, Самат Секенов, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.